Ол да өтеді. Қолыңдағы барды қадірлеп, бағалап біл, сол үшін қуанып біл. Бірақ есіңде болсын, ол да өтеді. Қазір қандай ситуацияда жүрсең де, қиын жағдайда жүрсең де, ол үшін қайғырып өкінудің қажеті жоқ. Қыста қанша дауыл, боран соғып, қалың қар жауса, білесің, жазда ол жақсы жеміс береді. Әр қиыншылықтың артында екі жақсылық бар. Тек соған сенуіміз керек. Нервные клетки не восстанавливаются, они того не стоят. Есіңде болсын, ол да өтеді. Өмірдегі жетістік дұрыс қабылданған шешімнен болады. Ал дұрыс шешім қабылдау бұл өмірлік тәжірибеден келеді. Ал тәжірибе кезінде қате шешім қабылданғаннан болады. Сондықтан да алға қадам жаса, қателес, сүрін, құла, қайтадан тұр, подходты ауыстыр, басқа вариант қарастыр. Сол кезде жетістік, арман, гарантия 100%. So good to meet you, merci for all that we've been through, my Reminiscing where we used to be, sipping pina colada so sweet.